Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Арнада Тикет Онлайн және мен Ақерке осы аптаның кино әлеміндегі жаңалықтарымен бірге танысайық. Өзімдегі алғашқы біздің қазақстандық комедия «Любой проблема шешеміз». Риэлтор, ұры, коллектор және жол полициясының қызметкері айықпас ауру екендерін біледі. Басқа әлемге аттанар алдында олар жақсы істер жасауды шешім қабылдайды. Любой проблеманы шешеміз. Ехала! Мал мұны, үйдің ішіне де көрігіңіз. Біздегі келесі бізде гипнотик боевик фильмі. Детектив Дэнни Рурктың өмірінің мақсаты жоғалған қызын табу. Бір қатар қылмыстардың тергеуі Рурктың болып жатқан оқиғалардың шындығына тереңірек батырады және оның барлық принциптері мен сенімдеріне күмән келтіре бастайды. Дарынды экстрасенс Диана Круздың қолдауына ие бола отырып, Дэнни оған қызын табудың кілтін бере алатын жалғыз адаммен қақтығысқа түседі. Прямо как в печке. Там есть банковская ячейка. Это цель? Номер 23. Ал келесі кетекте бізде фильм «Мэгги Мур». Шөлдің ортасында шаңды қалада таңғаларлық оқығалар орнала бастайды. Полиция бастығын бірдей «Мэгги Мур» есімді екі елдің өлімі таңғалдырады. Из них очень хорошо все продумал. Джей выходит, как будто чем-то напуган. Вы прямо детектив. Кто это сделал? Мы выясним и найдем виновного. Это дурище меня подставляет. А, вы какую-то херню порите. Енді кезекте «Назад к динозаврам» фильмы. Джейсон мен Лара орманда жұмбақ ұшақты тауып алады. Бұл жай кеме емес, уақыт машинасы болып шығады. Енді достар кеңістік пен уақыт арқылы қызықты саяхатқа шығулары керек. Сонымен қатар динозаврлар арасында аман қалу және үйге оралу мүмкіндігі үшін күресулері керек. Дрожать от страха можно? Это было эпично! Еще хочу! Ал ендігі кезекте бізде хроники пангалинов. Бір күні Верити мен Питердің өмірі төңкеріліп, олардың бөлмесіндегі еден құлап кетеді, олар жер асты әлеміне түседі. Онда олар жұмбақ болжамның Питермен байланысты екенін біліп қалады. Уақытты қайта айналдыра алатын, әлемді құтқара алатын және әпкесімен бірге үйге орала алатын тек Питер екен. Тебе понадобится опекун. Мы согласны. По статистике, полеты – самый надежный вид путешествий. И, разумеется, нужен штурман. По-моему, это неверный путь. Ал келесі бізде көптен күткен ужасы жанрындағы фильм «Астрал 5. Красная дверь». Жындарын бір жола жеңу үшін Джош пен Далтон астралға бұрынғыдан әлдеқайда тереңірек кірулері керек. Кейіпкерлер өз отбасыларының қараңғы өткен өмірлерімен және қызыл есіктің артында жасырынған көптеген жаңа қорқынышты оқиғалармен бетпе-бет келеді. С тех пор мне постоянно снится всякий бред. Только это не сны. Все как тогда. Нас что-то преследует. Бүгінгі тізімдегі соңғы фильм «Безумная поездочка». Обридің Бейжінге іссапары апатқа айналғанда қыз өзінің достарынан көмек сұрай бастайды. Олар харизматикалық Лоло, жарқын жұлдыз Кэт және кей-попқа құмар бір қыз. Мертвоглазка тоже едет. Твоя кузина? Привет, Одри! Ой, привет! Мертвоглазка! Откуда это прозвище? Кажется, я поняла. Я звонила в агентство по усыновлению, она живет в Хайчене. Вы поедете со мной? Еще б твою мать! Обожаю! Достар, осы видеоны соңына дейін көріп, менмен бірге болғандарың үшін көп-көп рахмет! Әдеттегідей, осы видеоға лайк басып, бізге жазылыңыздар. Келесі аптада кездескенше!